Қазіргі таңда қоғамда әйел адамдардың құқығы тапталып, зорлық-зомбылық көрсетіліп, күш көрсету көбеюде. İslam dini әйел адамдардың дәрежесін көтеріп қойған және де оның құқығын таптағандарды қатты сынға алған. Ал İslam дінінде әйел адамдарды құрметтеу және оған жақсы қарым-қатынас танытқандардың ең қайырлы мұсылман екендігі жөнінде айтқан. Бұл жөнінде ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзінің сахих бір хадисінде былай дейді: "Сендердің ең жақсыларың әйелдеріне ең жақсы қарым-қатынаста болғандарыңмын және де сендердің іштеріңде бұл амалды ең жақсы түрде жасаған менмін" деп айтқан болатын. Пайғамбарымыз бұл хадисті тек қана айтып қоймай, іс жүзінде де дәлелдеген, яғни өзінің іс-әрекеттерімен әйел адамдарға өте жоғары дәрежеде құрмет көрсете білген. Бірақ та өкінішке орай қазіргі таңда қоғамда әйел адамдардың құқығын таптау, оларға зорлық-зомбылық көрсету, қол көтеру сияқты мұсылманға жат емес қылықтар және де түрлі жағдайлар мен оларды депрессияға, стресске ұшырату көптеп таратылуда. Сол себепті де пайғамбарымыздың хадисіне амал етіп мұсылманға тән қылық ретінде әйел адамдарды ең жоғары дәрежеде құрметтеп сыйлауға біздер шақырамыз.